Ал Алпауыт қала Алматыдағы базарлардың жағдайы сын көтермейді. Тазалық ұмыт қалып, шаһардың сауда көркі қызған жерлері күннен күнге ластанып барады. Бұл талай жылдан бері айтылып келгенмен нәтиже көрінер емес. Егер шаһардың әкімдері берген уәделерінде тұрса, көп кешікпей Алматыдағы барлық базар біткен осы заманғы үлгіге көшіріледі. Онда жарық пен жылу, салқындатқыш құрылғылардан бастап, телефон мен тіпті ғаламтор желісі де іске қосылмақ. Қазір шаң ыстық. Қыста суық, конечно, ауырамыз. Тапқанымыз дәріге бұйырады. Жабай базарды құртса жақсы болар. Қазіргі қала базарларының ахуалын ондағы саудагерлердің өздері осылай дейді. Қара базардың жабайы жағдайынан басқаны былай қойып, қала басшысы да хабардар болып шықты. Жұмыс істеуге жағдай жоқ. Контейнерлер ескірген, тазалық сақталмайды. Соның кесірінен бүгінде базарда істейтін әйелдер арасында түрлі жұқпалы аурулар көбейген. Шаһар әкімінің жан айқайы жайдан жай емес. Бүгін базар басшыларын жиып, сауда орындарын жаңартуды ортаға салған Ахметжан Есімовтің айтуынша, жаңа үлгідегі базар жобалары жүзеге асса, 100 мыңнан аса жаңа жұмыс орны ашылмақ. Жалпы Алматының сауда секторы ел экономикасының 30% құрайды. Сондықтан да қала билігі алдымен осы салаға мән беріп, базар үшін бар жағдайды жасау қазір. Жазира Исабергулат Қуанышев, ұлттық арна.